Так, всем привет. Всем привет деп қойып, әңгімені бастап жіберейік. Ой, мамски, мамски, мамски. Так, всем привет. Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Давайте. Лайк басайық. Кім бар мына жерде? Кім бар өзі? Біреу бар ма мына жерде? Полайкайте. Лайк басып, адамдарды шақырып, жинап, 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 жинап. Денсаулық бағытында күшті қолжетімді бағада шөптен жасалған дәрілер туралы айтамыз. Иә, кімнің иммунитеті слабый, кімнің нервісі слабый, кімнің жүрегі слабый, кімнің көзі, миы слабый. Міне, пожалуйста, қолжетімді бағада осындай күшті өнімдер бар, шөптен жасалған. И үйде отырып 1 миллион теңге табуды қалай үйренуге болады, сол туралы айтамыз. Давайте. Так что шақырыңыздар, кім кредиті бар, қарызы бар, кто хочет дома сидеть и зарабатывать, кто хочет машину, кто хочет путешествовать. Так, ақша сұрап нервіңе тиіп жүрген туысқандарың болса, бәрін шақырыңдар, короче. Қазір ақша табуды да айтамыз, дені сау, салауатты өмір сүруді де айтамыз. Доча, сен далаға шығасың ба? Иди, Диану позови, уже темнеет уже. Нет. Сосын кешірек шығамыз бәріміз тағы да. Да. Давайте, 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 давайте. Қайда? Все где, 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 где? Кто где, что где деп. Бәрі қызғалдақ теріп, шашлық жеуге кеткен ба? Адамдар қайда? Тиктоктың адамдары қайда кеткен? Денсаулық бағытында интернет дүкен ашып, үйде отырып миллион теңге табуды үйренеміз. Давайте. Кімде кредиті бар, қарызы бар, кім қайта-қайта ақша сұрап нервтарыңа тиіп жүр, сол адамға жіберіңдер. Үйде отырып ақша табуды үйренсін да, сізден ақша сұрамасын. В общем, қыздар, қараңыздар. Менің қолымда мына жерде денсаулыққа, мына қараңыздаршы, аты айтып тұр, иә, мысалға да. Денсаулық бағытындағы өнімдер. Иммунитет слабый болса, мынау, нерв слабый болса, жүрек слабый болса, көз, ми слабый болса, мінекей осы өнімдерді тұтынсаңыздар болады. Таза табиғи шөптен жасалған, мынаның ішінде сразу мынандай бокстар, міне мынандай бокстар, міне ішінде уже сразу жиналған мынандай, иә, үш өнім. Мысалға, иммунитетке міне мынандай үш өнім, иә. Нервке, нервныйларға, ұйықтай алмайтындарға, жүрегі қатты қағатындарға, ми ашып жүргендерге, міне, пожалуйста, стресс, релакс бокс. Бұның ішінде мынандай 4 өнім бар. Барлық бокстардың ішінде осындай пакетикте, мінекей, әрбір проблемаға жұмыс жасайды. Міне қараңыздар, бір өнім 40 ауруға дауа деген жоқ, әрқайсысының өзінің функциясы бар. Және де давлениесі жоғары, жүрек қағыстары өте жоғары адамдарға арналған мынандай давлениеге ішетін өнім бар, мінекей. Бұл жүректің жұмысын жақсартады, жүректің қан тамырларын, сосудтарын тазартады, иә. И және де көздің жұмысын жақсартатын, мидың жұмысын жақсартатын мінекей мынандай өнімдер бар, қараңыздар, иә, мынандай пакетикте, міне қараңыздар, мынандай бокстар бәрі осындай пакетикте болады, ішінде 30 күнге арналған, міне, иммунитетке, нервке, жүрекке, иә, давлениеге және де көзге, миға арналған өнімдер. Осы өнімдерді сіздер тұтынушы ретінде ала отырып, үйде отырып 400 наименованиясы бар интернет дүкен ашып, сол интернет дүкеннен мен сияқты мінекей осылай миллиондап табыс табуларыңызға болады. Мен ай сайын 1,5 миллион теңге табыс табамын, қараңыздар. Және компаниямен серіктес болғандарыңыз үшін, осы өнімдермен жұмыс жасағандарыңыз үшін компания сіздерге авто программа бойынша автомобиль береді. Мысалға, мен алдым өзім автомобилімді. Үй программасына қатыссаңыздар болады. Мен, мысалға, үй программасының қатысушымын, иә. Бұрын анау қаланың шетінде тұратын, қазір Астанада бизнес класста тұрып жатырмын. Тек қана осы кәсіппен ғана айналысамын, басқа ешқандай еш нәрсемен айналыспаймын, только осы компанияның өнімдерімен жұмыс жасаймын. Сол жақта енді андай кофта бар ғой, ана не, пижаманың кофтасын, соны кие сал пока. Так, қыздар, қараңыздар, мен осы компаниямен серіктес болу арқылы барлық кредитімді, қарызымды, бәрін жаптым, тістерімді жөндеттім и өзіме үш операция жасаттым, иә. Бұрын, мысалға, жасата алмай жүрген нәрселердің бәрін жасаттым. Енді ең бірінші денсаулық қой, енді денсаулығымды ретке келтірдім. Аллаға шүкір, соңғы бір жылдың ішінде бес елге барып саяхаттап келдім. Оның ішінде Мальдивтағы ең қымбат резорттарға барып демалдым. Міне, үйде отырып көлік алдым салоннан, үйде отырып. Мінекей, осылай барлық жағдайымызды жасап жатырмыз. Ешқандай қаңғып жүріп істейтін жұмыс емес. Миллион табыс табу үшін қазір шетел асып кетудің қажеті жоқ. Үйде отырып, осы интернетті пайдалана отырып, интернет дүкен ашып, осындай денсаулық бағытында барлық адамға қажетті өнімдермен жұмыс жасай отырып табуға болады. Міне, иммунитетке арналған өнім бар, нервке арналған өнім бар. Қазіргі не, адамның бәрі ауру, иммунитеттері түсіп кеткен. Қазір не, адамның бәрі нервный, міне, нервтікі бар, иә. Адам бәрі давление, міне, давлениенікі бар. Адамның бәрінің көзі көрмейді, миы істемей қалған қазір бәрі, өйткені телефонда бәрі. Жаңағыдай, мысалы, холодильникті ашып, неге келгенін ұмытып қалады, мысалға, иә, бар ғой сондайлар, иә. Ана жерге бірдемені қосып кетіп, оны ұмытып кетеді деген сияқты, иә. Міне, мынау бокстардың ішінде мынандай уже 30 пакеттен тағайындалған уже өнімдерді, мінекей, иә. Міне, мынау мынау зрение мен мидың жұмысын жақсартады, мысалға, иә. Міне, мынандай осындай пакетиктерде ішінде осындай 30 күнге арналған пакетиктер бар, мінекей, иә. Әрқайсысының өзінің программасы бар. Мынау зрениеге, миға, мынау жүрекке, давлениеге, мынау тыныштандырады, нерв жүйесін қалпына келтіреді. Нервтарыңыз жұқарған болса, нервтеріңіз жаңағыдай постоянно тревожность болса, ұйықтай алмасаңыздар, осы релакс боксты алып ішсеңіздер болады, өте жақсы ұйықтайсыздар. Әсіресе беременныйларға, постоянно жүрегі қағып тұрады, иә. Әсіресе мынау қатты жаңағыдай өзі андай стресске бейім адамдар болады ғой, бірдеме болса, переживать етіп кететін деген сияқты, иә. Мінекей, пожалуйста. И одан кейін, мінекей, иммунитетке арналған осындай 400-ден аса өнімдер бар. Компаниямен серіктес болу арқылы үйде отырып, мінекей, миллиондап табыс табуға болады. Егер де қосымша табыс ретінде 100-200 мың теңге тапқыларыңыз келсе, 1-2 сағат уақыттарыңызды ғана алады, иә. Егер де 300 мың, 400 мың тапқыларыңыз келсе, бір 3 сағат, 4 сағат уақыттарыңыз кетеді. Егер де мен сияқты осылай, мінекей, иә, күнделікті обедке дейін 2 сағат, обедтен кейін 2 сағат, кешке 2 сағат, бір 5-6 сағат жұмыс жасайтын болсаңыздар, мен сияқты 1,5 миллион, 2 миллион табыс табуларыңызға болады. Жалпы айтқанда, компания енді товарооборот жасаған үшін автопрограммаға қатысуға мүмкіншілік береді. Автомобиль алуға болады, үй алуға болады, саяхаттауға болады. Көп компанияларда жоқ саяхат деген, мысалға, да. Бізде жылына екі рет саяхаттайсыздар. Мен соңғы 2 жылдың ішінде бес елге барып саяхаттап келдім. Пожалуйста, табыстан бөлек еще бонустар аласыздар, иә: саяхат бонус, үй бонус, автобонус, пожалуйста, барлығы бар, мінекей. Егер қызықты болса, маған жазыңыздар, WhatsAppқа өтіңіздер. Профильде сілтеме тұр, сол сілтеме арқылы WhatsAppқа өтсеңіздер болады. Сабақ тегін үйретіледі: қалай интернет дүкенді жүргізу, қалай жалпы сауда жасау интернет арқылы, қалай клиент табу, бәрі, бәрі, бәрі теп тегін үйретіледі. Алғашқы айдан бастап сіздер Уже 100 000 теңгеден, иә, уже өседі ай сайын табыстарыңыз, иә. Солай жұмыс жасауға болады, ешқандай қиын нәрсесі жоқ. Бізде арнайы мамандардың нұсқаулығымен жасалған дәрілер. Компанияның өзінің институты бар, компанияның өзінің научный центрі бар, компанияның өзінің логистикалық центрі бар. Компания барлық мүмкіншілікті жасап қойған жұмыс жасауға. Сіз тек қана информациямен қана жұмыс жасайсыз. Информацияны қалай айту керек, қалай тегін жарнамалармен жұмыс жасауға болады, қалай осылай ТикТок, Инстаграм, Ютуб каналдары арқылы рекламаңызды тегін жасауды үйретеміз. Рекламаға бірде бір тиын ақша шығармайсыздар. Тегін реклама жасауды үйреніп алып, сайттан заказды өңдеуді үйреніп аласыздар, болды. Басқа ешқандай еш нәрсеге басыңыз қатпайды. Біздің командамызда өзі нутрициолог мамандар бар. Сіздерге арнайы жасалынған әрбір диагнозге: сахарный диабетке арналған, артрит, артроз, геморрой, гайморит, простатит деген әртүрлі диагноздарға арналған 1000-ға жуық программалар бар. Кәдімгі сол программалармен жұмыс жасайсыздар. Ешқандай қиын нәрсе жоқ, дайын информациямен жұмыс жасап отырасыздар. Только информация, только аузыңыз ғана жұмыс жасайды осы телефонмен бар ғой, басқа ешқандай қиын еш нәрсе жоқ. И то дайын информацияны айтасыздар. Міне, мен сияқты осылай компаниямен серіктес болу арқылы миллиондап табыс табуға болады, салоннан машина алуға болады. Денсаулығыңызды нығайта отырып, мінекей, өзіңіз тұтынушы болып, тұтынушылық құқығыңызды пайдалана отырып, информациямен жұмыс жасауды теп тегін 0 теңгемен үйретеміз. Біздің наставничествомыз басқа наставниктардың жаңағыдай 500 000, 300 000, 200 000 емес. Пожалуйста, тегін бәрін үйретеміз. Сіздің ақшалы болғаныңыз бізге тиімді, командамыздың товарообороты өседі, иә. Мінекей, компанияның аты Siberian Wellness. Барлығы бар, компания кәдімгідей заңды түрде жұмыс жасайды. Мен мысалға, осы, мінекей, біз теңгемен жұмыс жасаймыз. Қазақстанда тұратын болғандықтан, әр елдің валютасымен жұмыс жасайды. Жаңағыдай андай әңгіме жоқ, доллармен ғана істейді, рубльмен ғана істейді деген. Но, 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 ондай емес. Денсаулық бағытында осындай күшті, керемет комплексті өнімдермен жұмыс жасайсыздар. Қолжетімді бағада, фармакологиялық қасиеті бар, яғни емдік қасиеті бар шөптерден жасалған. Мынау бокстардың ішінде әрқайсысында 30 күнге осындай арналған программалар бар. Міне, мынау, мысалға, мынау программа, қараңыздар, бұл мидың қабілеттілігін арттырады және де көздің қан тамырларын тазарта отырып, көзіңіздің көруін жақсартады, иә. Одан кейін жүрек қан тамырларын тазарта отырып, мінекей, жүректің жұмысын жақсартып, давление высокий болса, соны нормаға келтіретін мынандай өнім бар, иә. Содан кейін тревожность болса, егер де ұйықтай алмайтын болсаңыздар, иә, стрессте жүрсеңіздер, пожалуйста, Релакс бокс өнімін алсаңыздар болады. Иммунитет слабый болса, ауырып қала беретін болсаңыздар, пожалуйста, Иммуно бокс бар. Осындай примерно 400-ге жуық өнім бар. Коллаген бар, қазір хит өнімдердің ішінде, иә. Одан кейін антипаразитарная программа бар. Одан кейін мынандай жаңағы коктейльдер бар азғысы келіп жүргендерге, иә. Көп қой проблемалар: біреу азғысы келеді, біреу толғысы келеді, біреу паразиттен құтылғысы келеді. Қазір мынау қазір жаңағы фастфудтар бар, суши мушилар бар, көшенің тамағы бар деген сияқты, иә. Бізде өте көп паразит қазір, иә, адамдардың ағзасында экологияға байланысты. Вот сол антипаразитарный программалар бар қолжетімді бағада. Біздің антипаразитарный программа всего лишь 7,5 мың теңге тұрады. Внутриклеточный, междуклеточный очищение жасап, лимфаларды тазартатын өнім всего лишь 16 мың теңге тұрады, иә. Жай очистка жасаймын десеңіздер, 8,5 мың теңгеге очистка жасауға болады полностью, иә. Вот комплексный жасаймын десеңіздер, пожалуйста, қолжетімді осындай бағалар, иә. Бізде, мысалға, мен білем, жаңағыдай детокстар, 45 мыңдық детокстар бар, 55 мыңдық детокстар бар. Жоқ, бізде компания өзі научный центрі бар, өзінің логистикалық центрі бар, өзі жаңағыдай шығарады өнімді, иә. Сол себепті өнім қол жетімді бағада, качествосы өте высокий. Компанияның өнімдерінің әрқайсысына, мінекей, сертификаты бар, әрқайсысының QR коды бар. QR кодты енгізсеңіздер, бүкіл мына өнім жайында ақпараттың бәрін білесіздер. Барлығы табиғи, таза шөптен жасалған өнімдер, Сібірдің шөптерінен жасалған. Алтай, Байкал деген жерді просто неге қараңызшы. Просто жаңағы неге қарасаңыздар, Ютубқа қарасаңыздар, Алтай, Алтай, Байкал деген, иә, дикая природа деп жазсаңыздар, сол жердің дикий природасында жазда 70 градус ыстық болады, қыста 70 градус салқын болады, иә. Сондай мынандай ауытпалы сондай неде, табиғатта өлмейтін тірі жабайы шөптер бар, сол шөптерден жасалынатын өнімдер. Саламатсыз ба? Салмақ қосуға витаминдер бар ма? Салмақ қосу үшін обязательно бірінші, егер де бүйрегіңізде, бауырыңызда, өтіңізде тас жоқ болса, обязательно ең бірінші сіздің ағзаңызды на клеточном уровне тазалайсыз, лимфаны тазалайсыз. Содан кейін барып Тригельм деген өнімді ішесіз. Ол жерде сіздің ішек құрылыстарыңызды, өт жолдарыңызды, бауырларыңыздың бәрін жұмысын жақсартады, иә. Полностью комплексный тазарып алғаннан кейін барып сіз біздегі Фу Wellness деген витаминно минеральный комплексті ішесіз және оған қоса тамақтан кейін белковый напитоктар беріледі, өйткені сізге салмақ қосу керек, иә. Вот, бірақ бәрі тазарып болғаннан кейін ішесіздер. Саған парфюмің ұнады ғой деймін, иә? Бәсе, қайта қайта сеуіп жүрсің ғой. Күшті, иә, вообще, когда он выветривается, вообще классный, да? Че, люди обращают внимание? Жоқ, я специально сыпал на вещи, чтобы потом не этот лишний раз не Выветривалось, да? Да. Көзіңе не болған? Қай көзім? Мына көзіңе. Мына Иә? ма? Білмеймін. От вещей, наверное. Аллергия, что ли? Постоянно. Сен ана железаңды ішіп жүрсейші, қалдырмай. Постоянно уже бірдеңке Вот, ішіп. Железоны іш. Не знаю. В общем, солай. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Денсаулық бағытында өнімдермен жұмыс жасайсыздар, ешқандай қиын нәрсесі жоқ. Бізде күшті күшті отзывтар бар. Мысалға да, бала көтермей жүрген қыздар егіздеп егіздеп бала тауып жатыр. Тұқымымызда егіз жоқ, сіздердің өнімдеріңіз арқылы егіз бала тауып жатырмыз дейді ғой. Және де катарактаға операция жасайын деп жатқан кісілер операция жасатпай жатыр, көздері жақсы көріп кетіп жатыр. Жүрегіне жаңағыдай, мінекей, тоже давлениесі дұрыс емес, инсульттан кейінгі бізде қалыпқа келтіретін тоже өнімдер бар. Инсульттан кейін өте жақсы результат болып жатыр: 2 айда, 3-4 айда тұрып жүріп, кәдімгі тамағын жеп, туалетке өзі барып келетін жағдайға жетіп жатыр. Бізде сондай аташкаларымыз бар, сондай жағдайға жетіп жатқан. Одан кейін зәр ұстамай қалған, 3-4 жылдан бері памперс киіп жүрген апайларымыз памперстарын тастап қуанып жатыр, прям прям балаша қуанып жатыр, сондай күшті проблемаларымыздан құтылдық деп, иә. Сосын жаңа ауыра беретін балалар, мінекей, осы Иммунобоксты ішіп ауырмай жатыр. Сабақ оқи алмайтын, есте сақтай алмайтын, мен балам тупой ма деп жүрген мамочкалар мына Vision Box-тың екеуін беріп, оказывается, мен балам просто мен жұмыс жасата алмай жүр екенбіз, қазір көзі де көреді, миы да жақсы жұмыс жасайды деп жатыр, иә. Мен өзім Vision Box-ты беріп, өзім тоғызыншы класс оқитын балам қазір мынандай оқып жүр ғой. Мұғалім айтады: не, қай жерге барып жүр, не істеп жүр? Мен айттым: білмеймін, ешнәрсе істеп жүрген жоқ дедім. Просто сабақты өте күшті оқып жүр қазір дейді. Мен айттым: енді оқысын енді, өзіне результат. Мен мынаны осы сентябрьден бері қарай постоянно прям алып қоямын, үйде постоянно тұрады, ішіп жүр. Иммунитеті мықты болса, баланың жаңағы есте сақтау қабілеттілігін арттыратын өнімдер берсеңіз, иммунитетін мықты қылсаңыз болды, бала кәдімгідей өзі ақ сабақты оқып кетеді. А так сол дәл солай компьютерда ойнап жүр, үйдегі режимінің бәрі солай, ешқайда қосымша сабаққа барып жатқан жоқ, бірақ апайы өте жақсы нетіп жатыр: екінші тоқсаннан бері балаңыздың жоғары көрсеткіште жүр, не істеп жатсыз деп өткенде соңғы рет жиналысқа барғанда сұрады. Ешнәрсе істеп жатқан жоқпын, только осыны беріп жатырмын, Vision Box-ты беріп жатырмын. Бұл мида есте сақтау қабілеттілігін арттырады және көздің көруін қабілеттілігін арттырады, пожалуйста. И Иммунобокс иммунитетті көтереді. Так, қыздар, мінекей, Иммунобокс бар, Релакс Бокс. Егер Релакс Бокс бізде нерв жүйесін қалыпқа келтіреді. Бәрің нервныйсыңдар ғой, міне, нерв жүйесін қалпына келтіретін болсаңыздар, гормондарыңыз дұрысталады, ұйқы тынышталады, иә, әдемі боласыздар, сұлу боласыздар, қартаймайсыздар, вообще супер боласыздар, на релаксе өмір сүресіздер, иә. Міне, мамаларыңызға алып беріңіздер, мамаларыңызға, папаларыңызға осы, мінекей, иә, алып беріңіздер. Вот, пожалуйста, спасибо айтатын болады. Менің мамам, міне, Пульс Бокс, Релакс Бокс постоянно ішеді, постоянно. И, конечно же, миллиондап табыс табуға болады. Мен үйде отырып, міне, бес балалы анамын. Қазір көріп жатсыздар ғой, бір балам келіп жатыр, бір балам кетіп жатыр. Бес баламен енді мен де жұмыс істей алмаймын басқа жерде, потому что невозможно. Андай таңертең кешке дейін мен бір жерге байланып отырып жұмыс жасай алмаймын, потому что переживать етіп өлемін: біреусі бірдеңе қосып кетті ма, есікті ашып кетті ма, ана қыз сабақтан келді ме, анау кетті ма. Лучше мен үйде отырып жұмыс жасаймын деп шештім. Сөйтіп өзіме үйреніп алдым осы кәсіпті. Осы кәсіпті үйренгеніме, мінекей, 4 жыл болды, Аллаға шүкір. Қазір левый берегте бизнес класста тұрып жатырмын, салоннан машина алдым. Соңғы бір жылдың ішінде бес елге барып, саяхаттап келдім. Ай сайын 1,5 миллион теңге таза табам. Давайте, сіздер де таба аласыздар. Қиын еш нәрсе жоқ. Адам істеген адам істейді. Просто қалай Инстаграм арқылы, Тик Ток арқылы, Ютуб арқылы теп тегін реклама жасап, клиент табуды үйретеміз. Теп тегін жаңағы сол алған клиентіңіздің заказын оформлять етіп үйренесіз, болды. Әрбір сатылымнан 25% сізге компания ақша төлейді. Еще общий оборотыңызды есептейді дағы, сізге бонустар береді. Ойлаңызшы, мысалға, мен өткен айда 2,5 миллион бонус алдым. Сосын қараша айында 2,5 миллион бонус алдым, иә. Новый годтың алдында алдым, мысалға, да. И оны алдында, мысалға, саяхат бонусын алдым, автобонус алдым. Бәрі, бәрі, бәрі бонуспен беріледі. Мына бөлек, ай сайынғы төлеп жатқан ақшадан бөлек еще и бонусом, еще үй аласыздар, машина аласыздар, барлық жағдайларын жасап аласыздар. Давайте, так что келіңіздер, жасаңыздар. Адам істеген адам істейді. Қорқып отыра бермеңіздер. Орыстар айтады ғой: «Либо страха ты убьешь, либо этот страх тебя убьет», — деп, иә. Істей аламын ба, істей алмаймын ба, бүйтем ба, сөйтем ба демей, бәрін үйренесіздер. Бешбармақты да, пловты да істеп үйрендік қой, мысалға, да. Сол сияқты үйренесіздер, ештеме жоқ.